Сәлем, достар! Менің каналыма жазылып кетіңіздер, «Қазақ жігіт» деген. Ал сіздермен қазір видео талқылаймыз. Шын өмірде зомбилар жоқ. Шын өмірде шайтан тәрізділер болуы мүмкін, бірақ ондай емес, ондай қатты емес. Сатанизмге сенетіндер ғана, шайтандар ғана шығуы мүмкін, біледі. Ал жынды клоундар болса, өлтіретін, олар тек қана жынданып, ауысып кеткен адамдар ғана. Ал маскадағы, қарада жүретін адамдар, олар да сондай тәрізді клоунға. Зомбилар шын өмірде болмайды, ол өтірік. Зомбилар шын өмірде жоқ. Ал қасқырлар болса, қасқырлар да өмірде жоқ. Ол тек қана Шығыс Америкада ғана болуы мүмкін. Ол тек қана қасқырлар адамдар болуы мүмкін.